Баламды дзюдо секциясына айына 20 мың төлеп қатыстырып жүргенбіз. Бір жолы чатта ата-аналар ваучерді активно талқылап жатқанын көріп, тренерімізден сұрасақ, ваучермен тегін қатысуға болатынын айтты. Содан бері ұлым ұнайтын үйірмесіне тегін барып жүргеніне міне жарты жыл, ал қызымның актерлік шеберлік бағыты бойынша кезегі келгеніне бір апта болды. Ал енді ваучерді қалай аламыз? Бірінші, баланы Даму бала kz сайтына тіркеу. Екінші, үйіңізге жақын жердегі үйірмелерге барып, ваучермен жұмыс істейді ме, соны анықтау. Үшінші, сайтта сол үйірме қалай аталады, қалай іздейтініңізді сұрап алу. Төртінші, ваучер берілетін уақыт алдын ала хабарланады, әрі бірер минут ішінде орын бітіп қалады. Сондықтан Садиктің жыры сияқты бұл жерде де жұртпен таласып тармасып орын алуыңыз керек. Бесінші, орын алсаңыз, құттықтаймын. Енді орын алғандардың кезегінде тұрасыз. Наконец-то ваучеріміз активныйлардың қатарына қосылып, керек деген құжаттарын тапсырып, уф дей берсеңіз болады. Енді тек ай сайын табельге қол қою ғана қалды.